Залалсыздандырып тұрады, қыздар. Мына жерде, қараңыздар, Террафорте деген, мына, грунт гүлдерге арналған. Және тек қана осыған отырғызуға болмайды, қыздар, оған, мына, Агробальт профессиональный торф, былайша айтқанда, торфяной, өте жеңіл бұл, қыздар, топырақта суды ұстап қалмайды, қыздар. Сол себепті де гүлдеріңіздің тамырын шірітпей тұрады, қыздар. Тағы да мына жерде, мына, қараңыздар, Кремновит. Бұл дегеніміз, міне, қараңыздар, өте осындай питательный, рыхлить етіп тұратын, тамырына ауа жіберетін және удобрение болатын, гүлдеріңізге питание беретін, міне, қараңыздар, гүлдерге арналған, мына, қоспа. Мына жерде, мына, вермикулиттің, мына, қараңыздар, ірі түрі, ірі емес енді, средний түрі бұл, мен ірісін қолданбаймын. Мына жерде перлит, міне, сосновый мульча, міне, мына жерде, міне, қараңыздар, мох сфагнум, қыздар.